соны сапар. Осы сапар Мәшһүр Жүсіп үшін қиын да қайырлы болды. Бұл оның алғаш рет алысқа шығуы. Бұған дейін қанша уақыт болса да тәуекел ете алмай жүрген. Осы іске енді жетіп, нық бекініп кеткенді. Қазақ даласының көп адамы қажылық деп барғаны болмаса, білім, ілім іздеп шыққаны осақ болар. Әрине, қазақтай қабырғалы, қалың жұрт ішінен нұрай, үзіліп, білініп, іші нұр бір жанның шықпауы мүмкін емес. Бірақ бұл Мәшһүрдің топшылауынша осы арғы бергі қазақи қауым ішінен бөлініп, оқшауланып шыққан өзі ғана секілді білінді. Алыс сапарға шықпақ үміттұлының осы жолғы қарекетін көп жасар сопы да қопара қолдаған жоқ. Тұңғиық тұнжырап сырт қалғандай кейіп көрсетті. Ақшатаудай алыстан мақтанар үлгі тұтар ұлын, дүдәмәлі бару, қайтуы екшелмеген, жолы белгісіз осы сапарға жіберуге құптаған құлықты мінез байқалмады. Тек барын жинасып, керек қаражатын тауып беруге өзі де жан салып кіріскен. Әсіресе Әкімбектей бек жүректі қордалы ел ағасы барын ұсынған. Орыстың күмісті пұлын оқшалап берген. Көпейдей әкенің көлденең көбірейі қайтеді екен, не болар екен деп кес-кестей беретін. Анық аттанар күннен бір апта бұрын Баянауыл шетіндегі биік шұғылалы шың басында шер тарқатып, ұзақты шыңырау ой түбіне кеткен. Көп жасардай сопы, ілім мен білімнің керектігі, бірақ сол жүрекке алған дүниеге өзіңе зияны тиместігін үміттұлын айтып сөзге тие кеткен. Осы маңайдағы көп жұрттың орыстың хатын танып, хақым болып жүргенінде айтып қойған осы жол. Ақылды тыңдатпақ, таңбақ мінезбен белге баса, дегеніне сүйреп дығырыққа тіреген, үлкендігін, әкелігін тосып, торығып та сенімді қылып сөзін өтіне де бір айтқан, үкім етіп, кесет айтқан осы жолы. Тыңдар құлақ бар болса, естіге ескерткен мұң мен назда екен. Оңы мен солын таныған жас жігіт насихатқа көнбеске, діттегеніне тоқтамасы белгілі болды. Бұлағай сөздің бұғалығына да үлкен айтқанды да керек қылмастай. Әке, мен сіздің қасыңызда сайыңызда жапырақ жайдым, солай өстік. Сіз қалаған бағытта өркен бердік. Енді біз қалаған жолда бөгет болмассыз. Бала әкеден қорқа жасқанып өскенімен, күні жетсе кеудесіндегі күмісімен көмірін көрсетер шаққа да өз еркімен барар. Сіз арзан білім алған, аңқау жұртты билеп жүрген шенділер жайлы айттыңыз. Орыстың білімі қазақты билесем деген қатпарда бауырлық жоқ, безбүйрек әлемде. Қойынына құмарлана тартып құшақтап, басып өлтіретін секілді. Орыстың турашылдығы деп өз-өзімізді туралап тастап жүрмейік. Кісі қолында тағдырымыз тұрып, соны ұмытпасақ керек. Жез түйме, кез матаға қызыққан, көп жамбас басар, бөксесі жуан, балпаң байдың жолы менің жолым емес ау. Қиналып барып әкелген, талып барып жеткізген, білім тамшысы мен, еңбек рахатымен жеткен тамаша қасиет болар. Елдің игілігі болса, қазақтың қадірін тануға көмектессе, елдің қатарына қосса, соны түсінсек игеді. Бел ауырмай бәйге алу, қол ауырмай қора салу мүмкін бе? Менің таңдаған жолым жеңілден болмаса керек. Басы қиын бұралаң, тар жолды, қиясы мен қыраты мол, шұбар тасты, шұбалаңы көп. Осы соқпақтың аяғы рахатты күндерге жеткізеді деп сенемін. Қалың елің қотарылып, шығарға жол таппай тұрғанда ішінен әлдекім суырылып шығып, қолындағы істігімен әр жерді түртіп, самал бұлақты, салқын су іздері анық. Сол жолды іздеуші мен болар мынау. Балаңды аясаң аяма, аямасаң ая деуші едіңіз ғой. Ұлтымды аярмын, өзімді аямаймын. Таңдаған жол айырымы осыған жеткізді. Бұл Мәшһүр Жүсіптің әкесінің алдында тұңғыш шешіліп, арылып айтуы. Бәрін айтпаса да, көбін жеткізгендей. Әрі қарай екі жақта үнсіз қалған.
елде қалмақ көпейді, мәшһүр Жүсіп те өз ойымен әуре болып кеткен. Ұлының амандығын тілеген әке, елінің амандығын тілеген ұлынан көңілі қалмаса да, кеудесі сыздай соққан. Жақсы тілегін жанына жұбай етіп, қалауына амалсыз көнген. Алыс Бұхарай Шәріпке баратын ұзақ жолын пысықтап, қайта-қайта айтқан. Көпейдей әке, шығарып салмақ болғанда аман келуімді тілеңіз, деп жолын кежеген.